Армысыздар ма, оқырмандарым? Бүгін мен сіздерге тағы бір белсенді нүкте Шэнь Шу деп аталатын нүктемен таныстыратын боламын. Ол Қытай тілінен аударғанда жүрек арнасының арқадағы қақпасы деген мағынаны береді екен. Орналасуына келетін болсақ, 5-ші кеуде омыртқасының қылқанды өсіндісінен 1,5 елі латериалды орналасқан. Қызметіне келетін болсақ, жүрек арнасын реттеу, тыныштандыру, энергияны реттеу болып табылады. Енді бұл негізі 34 түрлі ауруға ем деп айтып жатады. Ал қазір классикалық үлгіде заманауи үлгісіне келетін болсақ, одан да көп ауруға ем екен. Бірақ бастапқы кезде 34 түрлі ауруға ем деп айтылған болатын. Негізі күн санап бұл ине терапиясы да дамып жатыр күннен күнге. Өйткені бұны қазір тек Қытай мен Жапония, Корея ғана емес, әлемнің 120 елі пайдалануда. Оны өздеріңіз жақсы білесіздер. Сондықтан әр ел өзінше зерттеп, өзінше еңбектерін ұсынып жатыр, жаңалықтарын, өзгерістерін енгізіп жатыр. Сондықтан күннен күнге жаңалықтарда көбейіп жатыр. Енді бұл қандай ауруларға ем дейтін болсақ, жөтелде, кеуденің қысылу сезімі, мазасыздық, ұмытшақтық, балада сөйлеудің нашарлауы, тершеңдік, мазасыздық, жүрек айну, құсу, дене қызуының жоғарылауы, ұйқы кезіндегі тершеңдік, қабырға аралық невралгия, жүректің ревматизмі, жүрекшелердің жыбырлауы, тахикардия, шизофрения, эпилепсия ауруларында жақсы нәтиже беріп жүр. Сонымен бірге бүйрек ауруы кезінде, зәр шығару жолдарының қабынуы кезінде, кіші дәреттің ұстамауы, ұйқысыздық, сарғаю, ісіну, асцит, простатит, потенцияның бұзылуы, құлақтың шуылдауы, естудің нашарлауы, іш қату, іш өту, бронхиалды демікпе, ентігу, жүрек қан тамыр аурулары, артериалды гипертония, естен танғанда, бас айналғанда, шок, жатырдың төмен түсуі, дисменорея, альгаминорея ауруларында жақсы нәтиже беріп келеді. Енді бұл нүктені байқап салмаса болмайды. Өйткені бұл нүктеге дәл түсу өте қиын. Бұл біріншіден. Екіншіден, бұл иненің тереңдігі, классикалық тереңдігі 0,3 сантиметр. Ал заманауи тереңдігі 0,5 немесе 1 сантиметр болып келеді. Шөппен күйдіруге болады. Ол 5 минутпен 15 минуттан аспауы керек. Енді бұл жерлерге негізі тігінен салған жақсы, бірақ өте қауіпті болғандықтан көп жағдайда қиғаштан салады осы нүктеге инені. Мен тігінен салдым. Егерде енді үйреніп жүрген болсаңыз, міндетті түрде қиғашынан салғаныңыз дұрыс. Өйткені бұл жерде өздеріңіз білесіздер, өте нервтердің көп орналасатын жері. Егерде нүктеге дұрыс түспей қалатын болсаңыздар, зақым келеді, және ол өмір бойына қалып қояды. Сондықтан аса абай болу керек бұл нүктені. Бұл нүктені табу өте оңай, бірақ нервтердің көп болғандығына байланысты қауіпті саналады. Олай болса, құрметті оқырмандарым, тыңдармандарым, біле жүріңіздер, бұл нүкте көптеген ауруларға ем, алайда ине салатын мүмкіндігіңіз болмаса, өзіңіз қолмен-ақ массаж жасай беруіңізге болады. Ол да дәл иненің әсерін бермегенімен соған шамалы жақындайды. Пайдаларыңызға жарасын, ұнаса лайк басыңыздар, сау болыңыздар.